Армысыздар эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысының 5-1-дей ауылында бруцеллез індеті дендеп тұр. Жанарқа ауданында жұқпалы ауруға шалдыққан малдардың саны 228-ге дейін жетіпті. Қаламыздағы Депутатская көшесінің тұрғындары ұзақ жылдар бойы жол азабын тартып отыр. Салдарынан мұнда жедел жәрдем не қоғамдық көлік қатынай алмай, көпшілік әбден қажып кеткен. Аймағымызда алғаш рет 2 миллиард теңгеден астам қаржы аудан қалалардағы тұрғын үй құрылыстарының коммуналдық жұмыстарына жұмсалмақ. Бұл қаржы нақты Нұрлы жер бағдарламасы аясында құрылыс жұмыстарына бөлінеді. Қарағанды облысының 5-1-дей ауылында бруцеллез індеті дендеп тұр. Жанарқа ауданында жұқпалы ауруға шалдыққан малдардың саны 228-ге дейін жетіпті. Түсірілім тобымыз барып қайтқан Түгіскен елді мекенінің өзінде ғана небәрі 2 айдың ішінде аталмыш індет 57 бас малға тараған. Бір қызығы, тұрғындар жауапты мамандардың аурулармен бірге сау малдарды да әкетіп жатқандығын айтады. Алсын, пожалуйста, бірақ меған қолдарындағы дәлелімен кеп алсын дедім. Бірақ мен олар бізге көнбей, кеше келіп алып кетті малымызды. Почти тартып алғандай қылып. Төрт түлік мал бағып, күн көріп отырған Айжан Сатанова қазір шарасыз күйде. Екі күн бұрын жергілікті мамандар бруцеллез дертіне шалдықты деп, КамАЗ-бен 3-1-дей сауынды сиырын алып кеткен. Бірақ жауаптылардың әрекетін заңсыз деп отыр, өйткені қолына бір жапырақ қағаз ұстатқан шенділер бруцеллез індетін растайтын құжатта көрсетпеген сөзінше. Жалғыз енеміздің пенсиясы мен күн көріп отырмыз былай келгенде. Мен де жұмыссызбын. Осы 5 малдың алақанына қарап отырмыз шыны керек. Жаз бойы құртын сатамыз, майын сатамыз, сонымен күн көріп отырмыз. Енді мен немді сатамын. Түтін саны 2000-ға жететін Түгіскен ауылында қыруар малдан айырылған тағы 20-дан асқан отбасы бар. Халық бұған дейін екпе салмаған шенеуніктер қазірдің өзінде де мал қораларын залалсыздандырмай, ауру малдарды оқшауламайды дейді. Тек сөздерінше жұқпалы індет анықталған әрі қаралардың құлағына белгі тағып жаппай сойысқа жібереді екен. Өкініштісі сол, шығынға батқан жұрт сиыр етінің 2 есе арзанға өткізіліп жатқанын айтады. Ол жаңағы ең төменгі сапамен кетіп, арзан бағамен кетіп отыр. 750 жарты бағасына кетіп отыр. Ал соңғы 3 жылдан бері бруцеллез дертінен көз ашпағанын жергілікті әкімдер растап отыр. Бірақ мәселені шешуге қауқарымыз жетпейді дейді. Себебі жыл сайын тексеріс жүргізетін мамандардан ауру малдарын жұрт жасырып қаладымыз. Енді кейбіреулер жаңағыдайлар бар шығар, енді бірақ енді бұл заң қай уақытта болса да орындалу керек. Ал ауылдағы 8900 бас малға тексеріс бастаған мал дәрігері кесел анықталған 57 малдың 43-ін жойғанын айтады. Қалған 13 ірі қара оқшауланған күйде тұр. Ал малдардың қайда қашан жіберілетінін халыққа ескертілген дейді. Өткізілген адамдардың бәрі документтері бар. Түгел қайда баратынын, қайда қоятынын, сойылатынын жеріне дейін өздері біліп отыр. Ал мал қоралары тексеріс аяқталған соң ғана тазартылады екен. Оның өзінде мамандар инфекциялау жұмыстарының ақылы түрде өткізілетінін айтады. Ал жыл сайын бруцеллез дерті анықталатын Жаңарқа ауданында кеселдің ошағы биыл да жойылмайтынын айтады. Үйткен атқамінерлер малды жаппай қыру жұмыстары бюджет қаржысына тірелет дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламыздағы Депутатская көшесінің тұрғындары ұзақ жылдар бойы жол азабын тартып отыр. Салдарынан мұнда не жедел жәрдем, не қоғамдық көлік қатынай алмай, көпшілік әбден қажып кеткен. Жергілікті халықтың айтуынша, әсіресе күз бен көктемде оқушылардың жүріп тұруы қияметке толы. Ал белшеден батпақ кешкен жұрттың жанайқайына құлақ асар ешкім болмай тұр. Потому что сердца у людей нет, вместо сердца это. Тонем везде. Одна глина. Вот как нам здесь ходить? Депутатская көшесінің аты айғайлап тұрғанымен жүретін жолы жоқ. Көктем келсе болды, айнала мұй батпақ қайналып, елді әбігерге салады. Мазасы кеткен жұрттың бұл мәселесімен алысып жүргеніне ширек ғасырға жуықтаған. Белшеден лай кешкен күйімізді айтып, қақпаған есігіміз, жазбаған жеріміз қалмады дейді тұрғындар. Екі жыл бойы жаздым мен, акиматқа бардым, городской акиматқа кірдім, Бексұлтан Құдайбергенов шыққан. И ол кісіні судың бәрі істеп, нетеміз деген, суымыз да без конца жарылады. Міне мектепке балалар жүретін, ешқандай освещение, ештеме жоқ.
батпақ жедім бәрі. Аяғымызға өзі көшеге шыққанға ят баше. Қанша хат кеп тұрады, 19 жылы істейміз, или 18 жылы. Уже мен 2 жыл уже жаздық, мені көшердің бәріне подписын бәрін жинап алдық, бесполезно, шыққандай не жоқ. Тұрғындар көшенің келбеті былай тұрсын, жарық пен қоқыс жәшігіне де жармай отыр. Кесірінен түнде жүру айтарлықтай қауіпті, ал қоқыс тастайтын жер жоқ дейді. Олар жауыр болған мәселесін жергілікті билік өкілдеріне талай айтқан. Алайда қайыр жасаған қайырымды шенді болмаған. Шығар алмаймыз, я, шығандай. Керек, я, контейнер. Елдің бәрі, көшенің бәрі, бұтшы тұтрашын. Елдің бәрі жыл сайын тазалаймыз. Шығандай тазалық жоқ. Тағы бір мәселе жауған жаңбырдың кесірінен аулалармен жертөлеге толған суды өздері сорғызып төгуге мәжбүр көрінеді. Оның үстіне осы батпақтың салдарынан жерелерге таксимен жедел жәрдемде келмейді екен. Енді жұрт әкімдіктен жылдамырақ асфальт төсеп беруін сұрап отыр. Көктем болса болды, суға чай тетеміз подвалдан. Магазинге шығу деген мен аяғымыздағы киіміздің түрі резиновый етік, бір қарыс батпақ жердің бәрі. Бізге со жолымызды түзеп берсін арғы басынан бастап. Бізге такси келмейді, скорый келмейді. Біз айдаладан күтіп алып, солар шығарып саламыз. Кешіктік деп скорыйға әңгіме айтатын болсақ, не можем доехать дейді. Жолдарың жоқ. Ал Қарағанды қаласының коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі болса, бір ғана жауаппен құтылды. Егер қаражат бөлінсе, жол жөнделеді сөздерінше. Правильно, отдел экономики города Караганды. Жолдарды орташа жөндеуге арналған бюджеттік өтінім Қарағанды қаласының экономика бөліміне жіберілді. Ақша бөлінген уақытта жөндеу жұмыстары осы жылы басталады деп жоспарлануда. Десе де тұрғындардың шағымнан кейін жауапты тұлғалар өтінімдер мақұлдаудан бұрын жағдайды өздері барып көрмекші. Өтінім қабылданып шешімін тапқанға дейін біз комиссия мүшелерімен осы аптада шығып өзіміз бақылауға аламыз. Жолдың жайы шешілмей тұрғындардың көңілі жайланбайын деп тұр. Десе де әкімдік мәселенің байыбына барып, бір шетіне шығарар деген үміттері сәлде болса, бойларына сабыр сыйлайды екен. Әжірқын Сесен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда алғаш рет 2 миллиард теңгеден астам қаржы аудан қалалардағы тұрғын үй құрылыстарының коммуналдық жұмыстарына жұмсалмақ. Бұл қаржы нақты нұрлы жер бағдарламасы аясында құрылыс жұмыстарына бөлінеді. Аталмыш мәселелер облыс әкімдігіндегі аппарат жиында мәлім болды. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша жергілікті атқарушы билік құрылыс аумағына инженерлік коммуникациялық инфрақұрылымды жеткізуге міндетті. Қарағанды қаласында биыл 3,5 мың жер учаскесін пайдалануға беру жоспарланған. Оның 2700-ден астамы тұрғындарға берілген. Енді мұның бәріне де коммуналдық жұмыстар жүргізілу қажет. Облыс әкімінің орынбасары Асылбек Дүйсебаевтың айтуынша, облыста инфрақұрылымға рекордтық қаржы жұмсалмақ. На данный момент, в принципе, более-менее все. Қазіргі таңда аудан қала әкімдеріне бұл бағдарлама бойынша міндет жүктеліп, олардың көпшілігі тиісті шаруаны атқаруға кірісті. Олар 3 жылдың ішінде осы шараны атқаруға жет, ал кейбір әкімдер аталмыш бағдарламаға мүлдем қатысып жатқан жоқ. Биыл Жезқазғанда 670 жер учаскесі берілді. Алайда өткен жылдар жер телімін алуға азаматтар кезеке тұрғанда өздерінің ЖСН-ын көрсетпеген. Сондықтан тұрғындар жерді рәсімдеуде қиындықтарға кезіккен. Енді олардың жер алуы қаншалықты заңды екендіктері тексерілуде. Сондай-ақ өзекті мәселенің бірі Балқашта биыл инфрақұрылымды тартуға қаржы жоқ. Өткен жылы қала әкімшілігі жол жөндеуге бөлінген қаражатты игере алмай облысқа кері қайтарған. Енді тұрғын үй құрылысын жүргізуде проблемалар үстіне жамалуда. Облыс әкімі Балқаш қаласының басшылығын сынға алды. Мәселені шешіңіздер. Неге Балқаш бағдарламадан 2 жыл қалып қою керек? Енді жергілікті әкімдіктің қателігінен біз тұрғын үй сала алмай отырмыз. Әдемі сөйлегендеріңіз жақсы жұмыс істегендеріңізді білдірмейді. Елбасы өткен жылы нұрлы жер бағдарламасын қабылдаған. Биыл 5 әлеуметтік бастама бойынша да ипотекалық және жалдамалы баспаналы жолдарын кеңейту жолдары қарастырылуда. Үкімет тұрғын үй құрылысына қаржы бөледі. Бөлінген қаржыны жарату жергілікті биліктің еншісінде. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымыздағы сауда орталықтарының бірінің жертөлесінде өрт болды.
Бұл облыстық төтенше жағдайлар департаменті ұйымдастырған өртке қарсы тактикалық оқу-жаттығу жұмысының сценарийі. Бәрімізге мәлім, Кемеровадағы оқиғадан кейін өңірдегі ойын-сауық орталықтары жіті бақылауға алынған. Алдағы уақытта 20-ға жуық орталық тексеруден өткізілетін болады. Дабыл бойынша жедел әрекет ететін өрт сөндірушілер дер кезінде оқиға орнына жетіп үлгерді. Себебі шынайы тілсіз жау орталықты шарпитын болса, жедел әрі нақты жұмыс көрсету маңызды болып табылады. Төтенше жағдайда адам өміріне қауіп төнуі де түсінікті жағдай. Оқу-жаттығу шаралары барысында 514 адам эвакуацияланды. Оның ішінде 89-ы бала. Ситимол сауда орталығы бұқараның көп жиналатын орны болғандықтан өрт қатері жоғары деп саналады. Сондықтан әркез қырағылық таныту керек, дейді өрт сөндірушілер. Сегодняшние учения прошли на оценку 5. Бүгінгі оқу-жаттығу шаралары жоғары деңгейде өтті. Осын алдындағы жұмыстар барысында бірқатар сын айтылып кемшіліктер болды. Сол кезде қателіктерді бұл жолы жібермеуге тырыстық. Бәрі бір атаның баласында жұмыла жұмыс жасады. Сауда орталығының жалпы ауданы 24 000 шаршы метрді құрайды. Мұнда 200-дей сауда бутигі бар. Оқу-жаттығу барысында өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметінің жеке құрамынан барлығы 85 адам 21 бірлік техника жұмылдырылды. Сауда орталығының қауіпсіздік қызметінің бастығының айтуынша, құтқару жұмыстары жылдам әрі ескертусіз болды. Мен ойымша эвакуация жақсы өтті. Себебі небәрі 10 минутын ішінде барлық келушілер сыртқа қауіпсіз жерге шығарылды. Оған адам аздығы да септігін тегізген болар. Себебі күннің бірінші бөлігінде оның үсіне жұмыс күндері келушілер аз болады. Өрт сөндірушілер мен сауда орталығының қауіпсіздік қызметкерлерінің жұмысын тек келушілер ғана емес, қалалық қоғамдық кеңестің өкілдері де бақылады. Тексеріс барысында сын да айтылды, себебі нағыз өрт болған жағдайда мүлдем өзгеше сценарий орын алады, дейді Тимур Сайфуллин. Вот я уже обращал внимание на парковку. Мен айтар ескерту, мұндағы көлік тұрағын жабудың қажеті жоқ еді. Келушілердің әдеттегіде келгенін дұрыс болар еді. Себебі сол уақытта ғана біз келушілердің көп болған сәтінде, көліктердің тұрған кезінде қалай жұмыс жасау керектігін көретін едік. Бұл оқу-жаттығу болғандықтан мұнда ешкімді сөкпейді, сондықтан осындай жағдайларда керісінше үйрену қажет. Сондай-ақ мұндай жаттығу жұмыстары жиі өткізілу керек. Айта кету керек, сәуір айының басында Таир сауда орталығында оқу-жаттығу шаралар жүргізілген болатын. Онда бір қатар заң бұзушылықтар анықталып, бұл жолы ол кемшіліктер жіберілмеді, дейді төтеншеліктер. Кемеровадағы оқиғадан кейін халық көп шоғырланатын орындардағы қауіпсіздікке баса назар аударылып отыр. Ірі сауда орталықтарында алдағы уақытта да оқу-жаттығу шаралары жалғасын табады. Аяжан Ералқызы, Шалқар Алтынбеков, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бачиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылдау өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулау, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Оныншы сәуір мен үшінші мамыр аралығында аймағымызда акция ұйымдастырылып, өз еркімен қаруын өткізген азаматтарға сыйақы беріледі. Облыстық ішкі істер департаменті биылғы жылға осы мақсатқа 6 миллион теңге қаржы бөліп отыр. Ескі қару-жарақтар музейлерге тапсырылады.
Өткен жылғы акция барысында 7 миллион теңгеден астам қаржы бөлініп, 126 бірлік атыс қаруы ерікті түрде тапсырылған. Оның ішінде 25 бірлік ойығын құлы, 101 тегіс соңғылы қару мен патрондар өткізілген. Кейде ішкі істер министрлігінде тіркеуде тұрмаған, нөмірі жойылған ұрланған қарулар да табылып жатады. Ал 1899 жылға дейін шыққан атыс құралдары антиквариат болып саналады. Ондай қарулардың біразы музейлерге жіберілген. Соғыс уақытында қолданған жаңа ППС деген автомат тапсырылды, ондай болды. ППШ деген автомат тапсырылған болған. Калашников автомат тапсырылды. Және Маузер деген Германия әскерінің қарулары тапсырылды, карабиндары. Ондайлар болды. Заңсыз сақталған қаруларды жергілікті және басқа қалада болсын қабылдау орындарына табыстауға болады. Атап айтқанда, әрбір ойық ұңғыл автоматтардың құны 100 еселенген айлық есептік көрсеткіш, яғни 200 мыңнан жоғары болады. Ал пистолеттердің әр бірлігіне 40 еселенген, жарылғыш заттардың 1000 грамы үшін 6 еселенген айлық есептік көрсеткішке дейін төленеді. Акциядан кейін де заңсыз сақталған атыс құралдарын тапсыруға болады. Алайда ол қарулар тиісті тексеру барысында тәркіленсе, айыппұл салынбақ. Акция аяқталғаннан кейін заңсыз қолдарында қару бар азаматтар ішкі істер органдарына келіп қаруды тапсыруға болады. Бірақ ақша төленбейді, ешқандай тәртіпке тартылмайды, жауапкершілікке тартылмайды. Уголовный, административный ондай жоқ. Қару жарақты өткізу ішкі істер министрінің 266-шы бұйрығы бойынша бекітілген ереже аясында атқарылады. Атыс құралдарының құнын арнайы құрылған комиссия бекітеді. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Тастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымызда қомақты ақша ұрланды. Өткен түні қаламыздағы валюта айырбастау орталығының біріне қарақшылар шабуыл жасап тонап кеткен. Кассирді пышақпен қорқытқан қылмыскерлер кеңседен 3 миллион 900 мың теңге, 950 доллар, 2650 евро және 120 мың ресей рублін қолды қылған көрінеді. Қазіргі таңда маска киген қос күдіктінің кім екендігі анықталып, оларды құрықтау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Аталған факты бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде, сондай-ақ жедел іздестіру іс-шаралары жүргізіліп жатыр. Бұдан басқа ақпарат тергеу мүддесіне байланысты жарияланбайды. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Кеншілер шаһарында алғаш рет туризм саласына қажетті мамандықтарды оқытатын орталық ашылды. Аталмыш орталықтың жұмысының негізгі мақсаты ішкі туризмді дамытуға арналған. Оқу мекемесіне Атамекен кәсіпкерлер палатасы қолдау көрсетіп, жас кәсіпкерлерге қаржылай көмек беретінін мәлімдеді. Бүгінгі таңда Қарлығаш оқу орталығында 10 адам білім алып жатыр. Оқу 4 айға жалғасатын болады. Білім алу мерзімі аяқтала салысымен қорытынды бақылаудан өтіп, гид-экскурсовод куәлігіне ие болады. Орталықтың директорының айтуынша, Сарыарқа аймағында мұндай мамандар тапшы. Сол себепті де рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Атамекен кәсіпкерлер палатасы мен Нұр Отан партиясының Қарағандылық филиалының қолдауымен ішкі туризмді дамыту мақсатында Қарлығаш оқыту орталығы бой көтерді. Как говорил наш глава государства в послании. Елбасымыздың жолдауында ішкі туризмді дамытуға ден қою керектігін айтқан болатын. Себебі әлемдегі жетекші орындарды алатын мемлекеттердің ішкі туризмі жақсы дамыған. Біздің елімізде де көрсететін жерлер жеткілікті. Соны неге дамытпасқа? Біздің жерлестеріміз сыртқа шығуға армандайды. Ал біздің мақсатымыз керісінше өз елімізді таныту. Болашақ экскурсовод мамандығының иегерлері күніне бірнеше сағаттан теория мен іс жүзінде мамандықтың қыр-сырын игеруде. Қарағандылықтар үшін бұл мамандықтар таңсық болғанымен үлкен құштарлықпен білім алуға кіріскен. Енді олар туған жеріміздің тарихи мекендері мен құндылықтарын оқып біліп, басқаларға танытуды мақсат етіп отыр. Мен үшін өз елім өте қызықты, себебі біздің елде көрсетілетін байлығымыз да әсем жерлерімізде жеткілікті, тіпті өзім де кен байта Қазақстанымызды аралап болған жоқпын. Жиын Атамекен кәсіпкерлер палатасының өкілдерінің қатысуымен, сондай-ақ Нұр Отан партиясының Қарағандылық филиалының қызметкерлерінің, Қарағанды облысының кәсіпкерлер басқармасының өкілдерінің қатысуымен өтті. Құрметті қонақтар орталықтың студенттерін құттықтап, оларға сыйлықтар мен оқу құралдарын табыстады. Конечно, Жанара. Жанара. Смотрите, как я вам. Жанара, это Жанара. Да. Благословение. Да, чтобы вы были хорошие. Кто так, следующий? Галина. Давайте аплодируем. Да, ну, мы тебя нашли.
Жұмыс жасап тұрған кәсіпорындар негізінде оқу орталықтарын ашу ұлттық кәсіпкерлер палатасының жұмысының шеңберінде жүзеге асырылады. Бұл жаңа экономикада талап етілетін білікті кадрлар даярлаудың ең тиімді әдісі. Кәсіпкерлер палатасының қызметінің негізгі бағытының бірі болашақ кәсіпкерлерді барлық салалар бойынша оқыту. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы перспективалық бизнес жобаларды қаржыландыруға 18 миллион теңгеге дейін қаржы бөлуге дайын. Біздің орталықтарда оқып жатқан немесе бітіргендер оқу соңында куәліктерге ие болады. Сонымен қатар өздерінің бизнес жоспарларын таныстырып, ол жоба қажеті деп танылса, сол жобалар минималды қаржыдан 18 миллион теңгеге дейін қаржыландыратын болады. Кәсіпорындар негізінде ашылатын оқу орталықтарының мүмкіндіктері зор, себебі мұндай оқу орталықтарында әр адам өзіне жақын мамандықты нағыз мамандардан тәжірибе алып, білім көкжиегін дамытуға мүмкіндік бар. Осындай оқу орталықтарының есіктері жаңа мамандықты меңгергісі келетіндерге әрдайым ашық, сондай-ақ барша жұртқа қол жетімді. Аяжан Ералқызы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өткен жылғы статистикаға сүйенсе, Қарағанды облысында ана өліміне әкелген үш жағдай орын алған. Қазіргі заманға гинекологияның шешілмеген мәселелері мен келешегі және ана мен бала өлімі өзекті проблема болып саналады. Осыған байланысты медициналық университеттің консультативтік диагностикалық орталығында семинар өтті. Онда Ресейден арнайы шақыртылған медицина ғылымдарының докторы профессор Виктор Радзинский дәріс оқыды. Қазақстанда соңғы 10 жылда ана өлімі 4 есеге, ал бала шетінеуі 1.6%-ға кеміген. Денсаулық сақтау министрлігі келтірген мәліметтер осындай. Өткен жылы аймағымызда 3 ана өлімі тіркелген. Дәрігерлер болашақ ана өзін дұрыс күтінген жағдайда мұндай олқылықтың алдын алуға болады дейді. Алайда ақ халаттыларды кінәлі етіп шығару әдетке айналдырған. Босануға болмайтын жағдайлар кездесіп тұрады, алайда отбасы қарсы шығып нотариалды куәландырып алады. Осындай жағдайлар да ана өліміне әкеліп соғады. Бүгінгі таңда біздің міндетіміз түсіндірме жұмыстарын толыққанды жүргізу. Әрине соңғы шешімді ата-аналар өздері қабылдайды. Дегенмен дұрыс шешім қабылданса деймін. Себебі дәрігерлер де өздеріне үлкен жауапкершілік алады. Және кез келген ана немесе бала өлімі біз үшін үлкен қасірет. Көп жағдайда дәрігерлерді кінәлайды. Сондықтан жан-жақты тексеріс өткізілгеннен кейін барып шешім қабылдау керек. Ал медицина ғылымдарының докторы профессор Виктор Радзинскийдің айтуынша, ана мен бала өлімінің деңгейі елдің экономикалық дамуына, сондай-ақ азаматтардың білім сапасына байланысты. Бүкіл әлемде, соның ішінде Қазақстанда да аталмыш мәселе азайып келеді, бірақ ол өздігінен төмендемейтінін жеткізді. Оған медицина қызметкерлері күш жұмсағанмен жеткіліксіз көрінеді. Социально-экономического развития ни у кого сомнений вызывать не должно. Дені сау бала дүниеге келу үшін қоғамда, яғни адамдарда әрекет жасау керек. Қазір дамыған заман, осы тұрғыда медицина да даму үстінде. Ертеңгі күнді ойласаңыз, жақсы жерді білікті мамандар таңдау керек. Медицина бір орында тұрмайды, ылғи даму үстінде. Сол себепті білікті мамандар да әрдайым жан-жақты білімдерін жетілдіріп отыру керек. Сондай-ақ семинар барысында басқа да өзекті мәселелер талқыланды. Олардың арасында ерте жүктіліктің парадокстары, акушерлік агрессия, мерзімнен бұрын босану. Тыңдаушылар ретінде Қарағанды облысының барлық аймақтарынан келген 40 акушер-гинекологтар қатысты. Денсаулық сақтау басқармасы бұл дәрігерлерге арналған алғашқы және соңғы семинар емес екендігін айтты. Әжірқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздан 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.